Семей үргесіндегі солтүстік, шығыс, оңтүстік бағытында жоғары кернеулі электр желісін орнату жұмыстары жүріп жатыр. Елбасы биылғы жолдауда елдің барлық өңірлерін энергиямен қамтамасыз ету үшін екібастұз, Семей, Өскемен және Семей, Ақтоғай, Талдықорған, Алматы бағыттарында жоғары кернеулі желілер салу қажеттігін қадап айтқан еді. Енді осы жоба бойынша 1500 шақырым ұзындықта 500 киловольттық жоғары кернеулі желілер тартылмақ. Екі кезеңге созылатын жұмыстар 2018 жылы аяқталады. Соның нәтижесінде оңтүстік пен шығыс өңірлерде электр тапшылығы жойылуы тиіс. Және де бұл жобаның мәселесінің бірі мына Тау-кен өндірістерін дамытуға мүмкіндік береді. Және де темір жолдың учаскелерін электрификация жасауға мүмкіндік береді. Жалпы бұл жобаның құны 120 миллиард болып табылады. Екі кезеңге біз бөлгеміз. Бір кезеңі жаңағы Өскеменнен Екібастұз қосалқы станциясына дейін 43 миллиард, және де Семей қосалқы станциясынан Алмаға дейін электр желісімен қосалқы станциясымен бірге бәрі 76 миллиард.